Алматының барлық ойын сауық көңіл көтеретін орталықтарында болып, бірақ жаңа жылды қайда қарсаламын деген ой мазалап, әлі таңдау жасамасаңыздар, KTV тілшілері сіздерге көмекке келеді. Тәуелсіздік күніне орай оңтүстік Астанада Шербеш караван атты жайлы кешеннің тұсаукесер рәсімі өтіп, көпшілікке қызмет етуін бастағанда, ашылу салтанаты мен еліміздің егемендігін дүркіре тойлатқан сауық кешенінде арнамыздың жаршылары да ат басын бұрды. Келген қонақтарға ойын-сауық бағдарламалар мен қызықты сайыстар ұйымдастырылды. Мың бұралған шығыс бишілері көпшілік қауымның көңілін 100% аулады десек, артық айтқандық емес. Сонымен қатар аталмыш кеште әйгілі отандық өнер иелері де бой көрсетті. Арай, Динар және Азия тобы көпшілікке әйгілі хит туындыларын орындап, жиналған тойшыл қауымды бір марқайтып, ақ тілектерін білдіріп жатты. Ассаламу алейкум, құрметті хит телевизия арнасының тұрақты тыңдармандары, сіздермен бірге Арай тобы. Біздер өздеріңіз көріп тұрғандай, Шиш-Пиш есімді шығыс бағытта жасалған шайхананың ашылу салтанатына келіп қалдық. Өте әдемі, одан шығарлықтай әдемі кеш болып жатыр. Шиш-Пиш шайханасы өте керемет, біздің көңілімізден шығып жатыр. Өте әдемі, дизайн жағы өте әдемі, кухнясы өте тамаша екен, барлығынан дәм таттық. Осындай келіп қонақ болсаңыздар болады. Келіңіздер, көріңіздер. Тәуелсіздік күні құтты болсын. Осы тәуелсіздік күніне орай ұйымдастырылып жатқан шара, бүгінгі ашылып жатқан Шербеш мейрамханасы сондай бір керемет сондай кеш өтіп жатыр. Біз енді мен ойымша енді Азия болғаннан кейін әдейі шақыртқан болар. Бұл енді сондай өзбек тағамдары бар және тағы да басқа осы қазақ халқының және Еуропа тағамдарының барлығы бар. Мен өте керемет дәмді дайындайды екен. Енді осы жерден шықпайтын жер болды енді осы жер. Сондықтан біз ойлаймыз, осындай барлық бәріміздің басымызды қосатын сондай керемет бір мейрамхана болайын деп тұрды. Біз өзіміз мына Азия тобы тағамды қатты тағамдаймыз да. Бірақ мынау біздеміз Нұрсұлтан болса, тамақтың кей кезде тамақ жей бермейді. Бірақ мына жаққа келіп тамақты жеу бастадық. Плов бар ма, самсас бар ма, тағы басқа тағамның түрлері өте дәмді екен. Бізге ұнады. Ербол да бар, мен де біз өзім тамақтан дайындаймын да, тамақты дайындап жеймін. Иә, гурманбыз. Бүгін міне дегустатор болып келіп тұрмыз, бірақ тамақтар өте дәмді екен. Біз оны қолдаймыз. Айтпақшы, аталмыш кешеннің ас мәзіріне тоқталып өтпеу мүмкін емес, себебі Шербеш караван мейрамханасының асханасы шығыс тағамдарының алуандығымен қуантады. Мұны динарлық жігіттер де байқаған. Ашып отқан кеш өте қатты қуаныштымыз. Біз үшін динар тобына жақсы қуаныш болды. Неге десеңіздер, елімізде осы Алматымызда көптеген тағамдар бар. Көптеген мейрамханалар бар, бірақ енді бұның бір ерекшелігі тамақтары, шығыстың тамақтары өте керемет. Және тағамдары өте керемет, пловтары өте дәмді, аузымыздан кетпей қалды шыны керек. Осы жерден шықпайтын сияқтымыз біздер. Міне достар, күйбең тіршілікті ұмытып, шығыс әуені мен тағамдарынан ләззат алғыңыз келсе, Шербеш караван атты шайханаға жол тартыңыз. Аталмыш мейрамхананың есіктері сіздерге әрқашан айқара ашық.